режиссерларымыз хабарлап жатыр. Дәл қазір біздің студияға қоңырау шалған көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Сіз эфирдесіз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Қазығұрт ауданынан хабарластырым. Менің атым Мамир Досжан Қанатбекович. Мәселеңіз қандай? Айта беріңіз. Мен айтайын дегенім, біздің ауылда газ жоқ. Сосын су проблема. Халық деген өзі суды өзі тартып келатыр. Мен өзім суды тартып беру үшін 80 мың теңге шығардым ар жақтан. Газ да жоқ бізде. Бізге жол салып берсін, газ тартып берсін бізге. Түсінікті. Жаңалықтар барысында осы мәселеге жауапты органмен байланысып, анық-қанығын білетін боламыз. Жаңалықты соңына дейін бақылаңыз. Бірер уақыт бұрын бізге Қазығұрт мекенінің тұрғыны хабарласып, ауыз су, жол мен жарықтың жоқтығын айтып арызданған болатын. Біздің арна тілшілері бұл мәселе бойынша аталмыш округ әкіміне байланысқа шықты. Сәлеметсіз бе, аудан тұрғындарының арызына не айтасыз? Былтырғы жылы демеушілер есебінен біз сол көшенің жартысына дейін шағал төсетіп келістеген грейдермен. Ал биылғы жылы жаңағы 2127-ден бөлініп іске асып жатыр. Газ бойынша облыстық бюджеттен 14 миллион 369 мың теңге қаралып, ол жобалық сметалық құжат істеліп жатыр. Су мәселесі бойынша енді әзір кезде ол жаңа мөлтек несі болғандықтан оған ендігі кезде жерделеу жұмыстар жүргізіледі. Жауабыңызға рахмет. Ұлттық арна аталмыш мәселенің толығымен шешілгенін өз бақылауына алатын болады.